Алматыда коронавирусты жұқтырудың күнделікті өсімі 3 есеге азайды. Бұл туралы бүгін қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин онлайн брифинг барысында мәлімдеді. Сөзінше, соңғы аптада эпидемиологиялық ахуал тұрақталған. Яғни, сәуірде күнде 700 жағдай тіркелген болса, бүгін бұл көрсеткіш 300 жағдайға дейін төмендеген. Алайда мамандар болсаң суға ерте екенін ескертеді. Себебі мутацияға ұшыраған штамдардың белгілері 40%-ға ұлғайыпты. Ал тұрғындар арасында иммунды қабат 20%-ға қалыптасқан. Симптоматикалық аурудың деңгейі 10%-ға төмендеді. Мысалы, осы бір апта бұрын 98% болушы еді, бірақ осы аптада 88%-ға дейін төмендеді. Сонымен қатар қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы науқастардың азаюына байланысты бірнеше аурухана мен стационар бұрынғы штаттық режимге көшіріле бастайтынын айтты. Соған қарамастан резервтегі төсек орын саны сақталады. Қазір қаладағы инфекциялық стационарлар 31%-ға толы. Бұл көрсеткіш өткен айларда 70%-ға дейін жеткен еді. Сондай-ақ бас дәрігер арбаттың қашан ашылатынына жауап берді. Сөзінше, қоғамдық орынды ашу мәселесі тек қала қызыл аймақтан шыққан кезде ғана қарастырылады. Ауруханаға жатқызылған науқастардың саны осы сәуір айында, яғни наурыз айының соңғы күндері өте қатты, біздің жаңа үшінші толқын келген кезінде біздің ауруханаға тәулік бойынша 450-470-ге дейін науқас жатқызған болатын. Қазіргі таңда біздің жаңа осы соңғы тәулікте ауруханаға жатқызған науқастардың саны 97. Енді көріп отырсыздар, 4,5 есе азайып отыр.